алейкум, эфирде жаңалықтар информациялық бағдарламасы қарақалпақстан республикасы мәмлекетлік байрағы қабыл етілгеніне биыл 30 жыл толды сәне орынларды кең түрде белгіленіп өтілді бұл өз нәубетінде жастарымыз санасында отанға сүйіспеншілік мүлі мақтаныш сезімлерін рауажландыруға да қызмет етеді insonlar кеулінде milliy мақтаныш сезімлерін оятуда мемлекеттік нышанлардың тұтқан орны айрықша qoraqalpog'iston республикасы мемлекеттік байрағы қабыл etilгеn сәнеге 30 жыл толуы мaсіб еті ауыл qaraqalpog'iston һәм xo'jaligы ham agrotexnologiyalar institutida da bayram онда жақсылық данышпанлық пәклік садықлық көззалық тыныш һәм жаңалану сияқты түсініктерді өзінде жәмлеген мемлекеттік байрақты көздің қарашығындай сақлау оны жоғары тұту бәленділерге көтеру әр біріміз үшін ана отан алдындағы әдулі парызымыз екен сондай ақ еліміз байрағы астында халқымыздың тұрмысында інсаллардың рухи тұрмысында ұнамлы өзгерістер менен жаңаланулар жүз беріп вотырғандығы атап өтілді ар намыс мақтаныш тыныш һәм абадан тұрмысымыз жарқын келешекке болған сеніміміздің тымсалы міллет байрағы бұл бізді ұлы мақсетлерге қарай баслайтұғын жол шырағы да мемлекетлік һәр әрбір халықтың еркінлігі тынышылығы абадандығының белгісі олар бізге ел мәпінің барлығынан жоғары тұратұғынығын аңлатып есілетіп тұрады сәненің міне осылайнша көтеріңкілікпенен да келешегіміздің иелері жастарымыз санасына бұны тереңнен сіңдіру батылдық садықлық ар намыс олардың кеулінде мүнәсіп әулат сипатында қалпілестіруге қаратылған